Өзінің жеке электрондық поштасына тамыздың 5-і күні Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің тергеу департаменті бастығының орынбасары Берік Қожамбердиевтен хат келді. Электрондық поштаға келіп түскен хатта таңатқанның ағзасынан белгісіз құрамында азот бар заттың табылғандығы жазылған. Бұл Қостанайда жүргізілген сот медициналық сараптама қорытындысы. Дүйсенбай Өтепов осыдан-ақ оның нәтижелеріне күдікпен қарап отыр. Әкенің сөзінше сараптама тәуелсіз бейтарап ортада жасалуы керек деп есептейді. Бір айдағы тексеру бәрі Қостанайда өткен. Мен таң қалдырады. Қостанайда уланды, Қостанайда өлді, доғдырларын бәрі Қостанайдың адамдары, сонда ол қандай анықтама береді? Мен соған түсінбеймін. Ең соңғы мына кешегіде азоттық құрамында азотты улы заттар бар, соны тексерілуге тек Астанаға жа химиялық тексеруге жібердік депті. Ол осы күні жіберіп жатыр. Мен уже күмәндана бастадым ол бұрынғыдай. Алдында Астанаға жіберіп, енді мынандай болды. Ең жаңа жіберіп жатқанына түсінбедім мен. 22 жастағы таңатқан Өтепов қалалық мемлекеттік кіріс департаментінде жетекші маман қызметін атқарып жатқан жерінен өз еркімен әскерге сұранды. Сондағы мақсаты отан алдындағы борышын өтеп келіп қаржы полициясына жұмысқа орналасу болатын. 16 маусымда Қостанайға өз аяғымен аттанып кеткен жігіт 10 күнге жетер жетпес уақыт ішінде табытпен Ақтөбеге қайтарылды. Таңатқан әскерде отбасына және жұмыстастарына сәлем жолдап алғашқы хатын жазып үлгерген. Алайда ол хатта белгісіз себептермен поштаға жеткізілмей офицерлердің бірінің сейфінде жатып қалған. Дүйсенбай Өтепов әдейілеп іздемегенде табылмайтында еді. Бір айдан кейін өзім алдырдым, мұнда да соңынан қалмай жүріп, бір айдан кейін. Сонда біреудің сейфінде жатыр дейді, сонда адам тағдыр, сонда бүткіл Қазақстан шулап жатыр іздеп. Сонда қалай бір ай сақтайды, түсінбе. Түсініктеме берген жоқ ол. Бізде қалып қойыпты дәптердің арасында дейді, шкафының ішінде дейді. Ал бұлар айтып тұр, шкафындағы дәптердің ішінде дейді. Мен айтамын, шкафының дәптерінде дымда жоқ қой, мен қарадым ғой, мен құттай бала емеспін ғой, алдайды. Сіз қалай десе, ойбай аға, мен сейфімде қалып қойды, 10 күн командирек бұндай болдым дейді. Ал 10 күн командирек ол, одан кейін уже 20 күн өтіп тұр ғой. Мен іздемесем сонда сол қатты қала бере ма? Ішкі істер министрлігінің тергеу департаменті мүрдеден алынған сынамаларды Астана қаласына химиялық сараптамадан өткізуге жолдаған. Оның нәтижесі 20 күннен соң белгілі болады. Осы 20 күнді қайғы жұтқан ата-ана тағатсыздана күтіп отыр. Жауаптыларды жазалауды сұрап, мемлекет басшысының алдына бармақ. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік.